Ұшақтар кентінің тұрғындары ұзақ уақыттан бері электр жарығы мен сусыз отыр. Жергілікті тұрғындар тіршілік нәрін көршілес аудандардан тасуға мәжбүр. Ал электр қуатын Юныс шағын ауданындағы жекеменшік сектордан алып отыр. Кей кездері тоқ кернеуінің шамадан тыс артуынан мүлдем жарықсыз қалады екен. Кент тұрғындары тұрмыстық техникаларды сатып алудан қалған. Себебі тоқ кернеуінің артуынан тоңазытқыштары, қысқа толқынды пеш пен теледидарлары күйіп кеткен. Жергілікті тұрғындар электр жарығын заңсыз алып отырғанын жасырмайды. Алайда басқа амал жоқ дейді олар. Сондай-ақ мұнда ашық сымдар да көп. Қала әкімі Ермак Сәлімовпен кездесу барысында тұрғындар түйткілді мәселелер жайлы айтты. Үй салынды, бірақ свет жоқ. Қала дегенде тамақ ұстай алмайды, ештеңке істей алмайды, не сүт іше алмайды, не ет әкеле алмайды, не тамағын бұзылып кетеді жазғы уақытта. Қысқы уақытта коридорына шығарып қояды, не мысық кеміріп кетеді, не ит кеміріп кетеді. Белгілі болғандай, құрылысқа арналған жер телімдері тұрғындарға 2007 жылдан бастап беріле бастаған. Алайда бұрынғы заңнамаға сәйкес жер телімдері тапсырылғанға дейін мұнда инженерлік коммуникация тарту мәселесі қарастырылмаған. Құрылыс жұмыстары жүргізілгенімен тұрғындардың электр және сумен жабдықтау жөнінде келісім шарттары болмапты. Дәл осыған ұқсас жағдай Комсомол кентінде де болған. Ол бойынша тиісті жоба әзірленіп жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазір аяқталуға жақын, деді қала әкімі Ермак Сәлімов. Ұшақтар кентіндегі мәселе де осылай шешілмек. Қала басшысының атап өткендей, аталған ауданға су құбырларын тарту жұмыстарының 80% аяқталған. Мұны мердігер ұйымының директоры да растады. Когда закончишь, Александр Иванович? Ну, вообще у нас по плану в ноябре, но мы раньше срока в сентябре закончим. Сейчас начинаем уже опрессовку некоторых участков. Смотри, я в прошлый раз... У нас осталось, да, полтора километра. Александр Иванович, посмотри, я в прошлый раз этим людям, вон в том месте, со слов подрядчика, да, Павлодарского, пообещал. Я несколько раз перед телевидением говорю, ну-ка скажи еще раз, когда ты закончишь. Он мне пообещал 20 августа. Слава Богу, мы спим. Если Бог здоровый, я. Бринище Ван Семимин, еще раз скажи, когда ты закончишь, дорогой мой, с учетом нашей косолапости там. Не-не, я у него спрашивал. У него спрашивал. Вот. Тогда он сказал, 20 августа я закончу. Поэтому давай вместе не будем врать, да, вот перед людьми. Когда реально, с учетом, когда закончишь? 30 сентября будет вода. 30 сентября будет вода. Ал электр желісімен қамтамасыз ету жұмыстарымен павлодарлық компания айналысқан. Белгілі болғандай, мердігер жобаны жүзеге асыру шарттарын бұзған. Олармен келісім шарт тоқтатылды. Енді кенттегі электр жүйесін құру жұмыстарымен жергілікті компания айналыспақ. Егер де жаңадан объект болса, оны сразу срогын айтасың. Мұнда біреу демонтаж жасайсын, перенос жасайсын, нетесің. Бір ай деп отырмыз енді. Может быть, бір айдан кішкене нетеді. Может быть, до бір айға да жеткізбей нетеміз. Жоқ, шындығында айт, бір ай деп отырсың, иә, бір айға тұрмыз, жарай ма? Тұрсамыз. Как раз бір ай дегенің ол 1 сентябрь. Мұнда жол мәселесі тағы бар. Ол барлық инженерлік коммуникациялар жүргізілгеннен кейін ғана шешіледі. Жолды неге салмай жатырмыз, жолды? Су жоқ. Су жоқ, су жоқ, суды. Біз ана қопарып жатырмыз ғой барлығын қазір. Қопарып алайық барлығын. Қопарған соң су не тек тұрсын, келесі жылы соны бастайық сол жұмыстарды, жолдарды. Бұның жолы бар, бұның шамы бар. Тәуба, бұның енді мектебі бар, ана жақта балабақшасы бар, енді барлығын сөйлеп жатыр. Ішіне автобус жүргізу керек, мұнда автобус жүргізу керек дегендей. Ол барлығы неде әлгі, бақылауда бізде. Алайда әкім жолдар қазылған күйі қалмайтынын жеткізді. Бұл медициналық жедел жәрдем мен өзге де көліктердің қатынауы үшін тегістелмек. Мы сейчас сюда однозначно пусть... Біз грейдер жібереміз. Бұл жолды тегістеу үшін қажет. Бұл жұмыстар биылғы жылы атқарылады. Яғни орталық және кірме жолдар қалыпқа келтіріледі. Сондай-ақ қала басшысы тұрғындар тарапынан да әлеуметтік жауапкершілік болуы керектігін еске салды. Яғни олар құжаттарын реттеулері тиіс. Тұрғындардың қолында жер телімдерінің мемлекеттік актісі, қоқыс шығарумен айналысатын мекемелермен келісімшартпен жер учаскелерін пайдалануға беру актісі болу қажет. Аталған құжаттарсыз электр желісімен қамтамасыз ету мүмкін болмайды. Бердібек Қарымбай, Бақытгүл Қазиес, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Семейде 27500-ден астам адам 42500 теңге төлем алды. Естеріңізге сала кетсек, бұл әлеуметтік жәрдемақы елімізде карантиндік шектеулердің ұзартылуына байланысты табысын жоғалтқан тұлғаларға үшінші рет тағайындалады. Бір жолғы төлем мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төленеді. Ережеге сәйкес, бұл төлем еңбекақысы сақталмайтын демалыста жүрген қызметкерлерге, жеке кәсіпкерлер, жеке тәжірибемен айналысатын адамдар, азаматтық құқықтық сипаттағы шарт бойынша кіріс алатын және бірыңғай жиынтық төлем төлейтін тұлғаларға тағайындалады. Сала мамандары төмендегі санаттағы тұлғаларға әлеуметтік төлем тағайындалмайтынын айтады. Оның ішінде жұмыс берушінің
дара кәсіпкердің жеке практикамен айналысатын адамның немесе азаматтық құқықтық сипаттағы шарт бойынша кіріс алатын жеке тұлғаның қызметі шектеу іс шараларының енгізілуімен шектелмеген жағдайда жалақы сақталмайтын демалыста жүрген адамдардың қоспағанда жыл сайынғы ақы төленетін еңбек демалысындағы немесе әлеуметтік демалыстағы адамдарға еңбек заңнамасына сәйкес тоқтап тұрудың енгізілуіне байланысты жұмысынан босатылған адамдарға тағайындалмайды. Сондай ақ ағымдағы жылдың бірінші жарты жылдығында зейнетақы жарналары түспеген қызмет көрсету саласында шарт бойынша жұмыс істейтін адамдар, зейнетақы төлемдерін алушылар, қылмыстық атқару жүйесі мекемелеріндегі мемлекеттік қамсыздандырудағы адамдар төлемге үміткер бола алмайды. Естеріңізге сала кетсек, әлеуметтік төлем алуға өтінішті ағымдағы жылдың бірінші қыркүйегіне дейін беру қажет. Мұны электрондық үкімет веб-порталы, еңбек.кз порталы, немесе электрондық үкіметтің телеграм-бот және 42500 еңбек.кз айту-бот порталы арқылы екінші деңгейдегі банктердің мобильді қосымшалары мен интернет ресурстарының көмегімен беруге болады. Бүгінде Семейде 27561 адам төлем алған. Семейде бірінші топтағы мүгедектердің жеке көмекшілерінің жалақысы қысқартылған. Аталған мәселе бойынша бүгін мүмкіндігі шектеулі адамдар қалалық әкімшілікке шағымданды. Мүмкіндігі шектеулі жандардың айтуынша, Семейде жеке көмекшілердің қызмет көрсету келісім шарты бұзылып отыр. Оған дәлелдері де бар. Бірінші кезекте бір аптадағы 56 сағаттың тек 40 сағатына ғана төленеді. Ал мүмкіндігі шектеулі адамдар, оның ішінде диализ науқастары мен зағип жандарды ертіп жүру керек болғандықтан, бұл олардың қала ішінде жүріп тұруын шектеп отыр. Вот сам договор. Мен келісім шарт, онда 40 сағат деп анық жазады. Облыстық әлеуметтік қорғау басқармасы шектеулерді алып тастады, ал біздің жергілікті атқарушы орган шектеулерді алғылары келмейді. Олар карантинді сылтауратып отыр. Алайда карантин мерзімін ұзартпасына кім кепіл? Мүмкін карантин 2 жыл болады. Барлығымыз үйде отыруымыз керек пе? Олар бізге жұмыс істейтін ешкім жоқ. Барлығы карантинде дейді. Воскресенье, в праздничные дни. Демалыс мереке күндері біз жеке көмекшінің қызметін пайдаланбауымыз керек. Бұл үшін оларға төленбейді. Мұны қоғамнан оқшаулау деп түсінеміз. Яғни бүкіл халық серуен деп жүргенде мүмкіндігі шектеулі адамдар осы күндері төрт қабырғаға телміріп отыруы керек пе? Бұл кездесудің басты себебі жеке көмекшілердің жалақыларының қысқаруы болды. Жеке көмекшілердің қызметіне тапсырыс беруші жұмыспен қамту, әлеуметтік бағдарламалар және азаматтық хал актілерін тіркеу бөлімі. Бөлім басшысы жиналғандармен кездесуге шыққанымен тараптар келісе алмады. Индивидуальный помощник. Есептеумен келіспейтін жеке көмекшілер, жүріңіздер. Сіздердің әрбіріңіз бойынша азаматтық құқықтық жауапкершілік келісім шарт бойынша кім қалай жұмыс жасағанын анықтаймыз. Барлығын нақтылайық. Сіздер жәрдемақы барлық қызметтерді аласыздар. Мұндай проблема бұрын болған емес, қазірде проблема деп саналмай, өткені бұлар тиісті карантинға байланысты. Мысалы, кейбір көп мекемелер жабық тұр. Мекемелерді қазір карантин біткеннен кейін, екінші тамыздан бастап келісім шарт жасалып, ары қарай жұмыс жасалады деп береді. Бөлме өкілдерінің негізінен облыстың бас санитарлық дәрігерінің карантин тәртібін сақтау туралы жаңа қаулысына сілтеме жасады. Рысқұл Мадвасова, Сәуле Байғалиева, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Семей қаласының тұрғыны тапшы дәрі-дәрмекті заңсыз әрі бағасын көтеріп сатумен айналысқан деп хабарлайды Қазақпарат қаржы мониторинг комитетіне сілтеме жасап. Шығыс Қазақстан облысы бойынша экономикалық тергеу департаментінің қызметкерлері жедел іздестіру шаралары барысында тапшы медициналық препараттарды заңсыз сату фактісін анықтаған. Дәрі-дәрмекті заңсыз сатумен Семей қаласының тұрғыны айналысқан. Ол метрит, парацетамол, аспирин, эргоферон, новокаин, лидокаин сынды тапшы препараттардың бағасын көтеріп сатпақ болған. Заң бұзушылық бойынша материал Шығыс Қазақстан облысы бойынша тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментіне жолданды. Бұл үшін әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Өмірге үміт сыйла республикалық акциясы аясында қаламыздағы ауруханалар мен провизорлық орталықтарға 30 оттегі концентраторы аппараттары тарту етілді. Аталмыш құрылғылар Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының зекет қоры арқылы сатып алынған. Мамандардың айтуынша, бұл COVID-19 инфекциясы мен пневмония ауруына шалдыққан ауыр халдегі науқастарды емдеу үшін пайдаланылады.
Бүгінде COVID-19 инфекциясымен күресіп жатқан дәрігерлермен науқастарға жан-жақты қолдау көрсетіліп жатыр. Игілікті істен мешіт жамағаты мен кәсіпкерлер де қалыс қалмауда. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының бастамасымен қолға алынған акциясында жуырда 26 аппарат ауруханаларға таратылса, осы жолы тағы 30-ы тарту етілді. Бұл халықтың денсаулығына бей-жай қарамайтын жанашыр азаматтардың бірлігінің нәтижесі дейді өңіріміздің бас имамы Асқар Әбітайұлы. Аллаға шүкір, халық қашанда осындай кезде, әсіресе қазақ халқы, қазақтың салтыменен асарлату, жылу жинау деп жақсы амалдар жасап жатыр. Бұл қиындық мүмкін Алланың сынағы шығар, уақытша шығар, бірақ халықты біріктіруге, бір-біріне жанашыр болуға шақырып жатыр. Осы орайда бір ғана зекет қорының өзіменен бірнеше жұмыстар жасалды Семейдің аймағында. Дәр-дәрмектер жеткізілді басқа аудандарымызда. Сонымен қатар анада қымыз акциясын жүргіздік. Оттегі концентраторлары Қытай Халық Республикасынан жеткізілген. Аппарат заманауи стандарттарға сай, әрі науқастарды емдеуге өте қолайлы. ИВЛ аппаратынан бір ерекшелігі бұл мобильді құрылғы болып есептеледі дейді мамандар. Яғни ол жансақтау бөлімінде ғана емес, палатада жатқан науқастарды емдеуге де ыңғайлы. Терапия мақсатында пайдаланылатын оттегі концентраторының ондан асы қаладағы инфекциялық ауруханаға тапсырылды. Вот этот аппарат, это он очень важен. Бұл құрылғы науқастарды емдеуде маңызы зор. Сырқат жандарды реанимация бөліміне ауыстырып қажет емес. Науқас өз палатасында жатып, тиісті оттегімен қамтамасыз етіледі. Бұл мобильді құрылғы. Бір науқастан екінші науқасқа ауыстыру оңай. Бүгін бізге осындай 10 аппарат тарту етіп жатыр. Бұл дәрігерлер мен науқастар үшін өте үлкен көмек. Сондықтан осындай игілікті істер үшін жанашыр азаматтарға зор алғысымызды білдіреміз. Қазіргі таңда Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының зекет қоры инфекцияға шалдыққан азаматтарды қолдау мақсатында көптеген игі шаралар атқаруда. Ауруханаларға қажетті дәрі-дәрмектер жеткізілуде. Осының барлығы жаңа осы азаматтарымыздың елімізді, жерімізді жақсы көргеннен осы сауаптың қайтарымы болатын білгеннен кейін осында жақсы амалдарға атсалып жатыр. Алла тағала разы болсын баршасына. Енді осы акциялар ары қарай да жалғасады, жалғасын табады. Бұйырса, кім қандай көмек жасай аламын десе, кім қолынан қандай көмек келетін болса, сол жағынан көмектесе де болады иншалла. Игілікті шара алдағы уақытта да жалғасын табады дейді діни басқарма өкілдері. Жақын арада тағы 10 оттегі концентраторы ауруханаларға көмек ретінде берілмек. Бердібек Қарымбай, Бақытгүл Қазес, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Семейде автобустар бұрынғы жүру кестесіне оралды. Бұл дегеніміз енді қоғамдық көліктер күндізгі уақытта жүруді тоқтатпайды деген сөз. Яғни автобустар таңғы сағат 6:30-дан кешкі сағат 19:30-ға дейін қатынайды деп хабарлады жолаушы көлігі және автокөлік жолдары бөлімінен. Мамандардың айтуынша тасымалдаушылар бұны қалалықтардың сұранысын ескере отырып шешкен. Қоғамдық көліктердің жүру кестесі карантиндік шараларға байланысты қысқарған болатын. Күндізгі уақытта автобустар жүруін тоқтатып, тұрғындардың қозғалысына қиындық тудырған еді. Демалыс және мереке күндері қоғамдық көліктер жүрген жоқ. Атап өтерлігі өзгертілген кесте әзірге шілде айының соңына дейін жасалған. Тамыз айына жаңа құжат әзірленетін болады деп атап өтті мамандар. 96 жасқа қараған шағында екінші дүниежүзілік соғыс ардагері Ғабдулғазиз Ахмеров өмірден озды. Ол 1925 жылы жұмысшы отбасында дүниеге келген. Еңбек жолын 1942 жылы Пимакат артелінде жұмысшы болып бастаған. Сол жылы майданға өз еркімен аттанады. Жерлесіміз Венгрия, Австрия, Чехословакияны азат етуге қатысады. Ғабдулғазиз Ахмеров соғыстан кейін ішкі істер саласында, кейіннен облыстық комитет аппаратында қызмет атқарған. 1973 жылы Киров аудандық атқару комитетінің төрағасы болып сайланады. Аталмыш лауазымда зейнетке шыққанға дейін еңбек етеді. Ол құрметті еңбек демалысына шыққаннан кейін де қоғамдық жұмысқа белсене араласқан. 1990 жылы татар қоғамдық бірлестігін құрды. Соғыс және еңбек ардагерлері қалалық кеңесі пленумының және Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі болып сайланды. Өмірінің соңына дейін қала әкімі жанындағы ақсақалдар кеңесі мен әскери даңқ қалалық музейі кеңесінің құрамында болды. Ғабдулғазиз Ахмеров Отан соғысы және құрмет белгісі ордендерімен
түрлі медальдармен және өзгеде үкметтік наградалармен марапатталған. Көп жылдық адал еңбегі қаланың дамуына қосқан үлесі және белсенді қоғамдық саяси қызметі үшін оған 2000 жылдың 21 ақпанында Семей қаласының құрметті азаматы атағы берілді. Биылғы Құрбан айт мерекесі 31 шілде мен тамыздың 1-2 күндері аралығында өтеді. Діни мереке еліміздегі карантин уақытына сәйкес келуіне байланысты мешіттерде құлшылық жасалмайды. Бұл туралы Семей өңірі бойынша бас имам Асқар Әбітайұлы баспасөз мәслихаты барысында айтты. Өңіріміздің бас имамы биылғы құрбандық шалудың ерекшеліктеріне тоқталды. Бұған дейін хабарлағанымыздай, ел бойынша құрбан 2020.kz сайты іске қосылған. Онда кез келген азамат құрбандық шалу туралы өтініш бере алады. Барлық рәсімді мешіт қызметкерлері арнайы белгіленген орындарда жүргізеді. Құрбандық шалу бейне камераға түсіріледі. Бұл шариғатта бар нәрсе. Дәл енді осы амалды Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы атқаратын болады. Ол сіздің құрбан малыңызды, тапсырысқа түскен құрбан малыңызды видео есеп арқылы, немесе видео көрсетілім арқылы шалып, сізге жолдап есебін беретін болады. Ол жерде көрсетілетін қызмет, бірінші, сіз үйде отырып, өзіңіздің құрбандығыңыз шалғандығына куә боласыз. Сойылған мал етінің 1/3 карантинге байланысты құрбандық шалған азаматқа берілмейді, мұқтаж жандарға таратылады. Аталған көмекті алу үшін олар сайттағы арнайы бөлімге өтіп, санатты таңдап әлеуметтік мәртебесін растайтын құжатты жүктеп алуы қажет. Етті алу үшін ешқайда барып қажет емес, оны мекен жайы бойынша үйіне әкеліп береді. Бұл жұмыстарға ерікті азаматтар тартылуда. Құрбан малының етіне мұқтаж болған көп балалы отбасылар, мүмкіндігі шектеулі жандар, жалғыз басты аналар, олар жаңағы құрбан 2020 сайтына кіру арқылы, өзінің өңірін таңдау арқылы қажетті сол жердегі құжаттардың мәлімдемелерін толтыру арқылы өзіне құрбан мал етінің қажет екеніне байланысты өтініш береді. Біз сол өтінішті тексере отырып, кері байланыс орната отырып, еріктілеріміз, волонтерларымыз арқылы түскен құрбандық мал етін жеткізіп беретін боламыз. Құрбандық шалынатын жерлерде тауарлармен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің өкілдері полиция қызметкерлерімен бірлесіп, санитарлық эпидемиологиялық ережелердің сақталуын қадағалайтын болады. Бекіткен орындарда кезекшілік жұмыстарын жүргіземіз. Құдай қаласа, сол жерлерде 3 күн бойы, 31 шілдеден басталатын құрбан айтқа байланысты 3 күн боламыз. Арнайы құрбан айт малдарын қалай шалынатын, яғни және площадкалар, алаңдарын қандай санитарлық жағдайларда болатын барлығын бақылаймыз. Арнайы 2-3 сағат сайын санитарлық дезинфекциялық шаралар солардың ішінде тазалау жұмыстары жүргізілетін болады. Ол жерлерде мал соғуға қатысатын арнайы жұмыскерлер, қасапшылар қажетті бетперде, яғни маскамен қамтамасыз етілетін болады. Бас имамның айтуынша, жаңа сайт алдағы уақытта тұрақты түрде жұмыс істейтін болады. Бұл тәжірибе ислам елдерінде бірнеше жылдан бері жұмыс атқарып, өзінің қажеттілігін дәлелдеген. Бердібек Қарымбай, Бақытгүл Қазиез, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.